Тассай елді мекеніндегі нөмірі 102-ші мектептің оқушылары күн сайын білім ошағына дәл осы автобуспен келіп кетеді. Оқушылар көлікке алаңсыз мінгенімен, олар да үйіне дейін жеткізетін жүргізуші де уайым көп. Сөзінше, бұған дейін автобустың жүретін бағыты басқа болған. Енді мектеп енгізген жаңа бағыт жол апатына апара жатқанын айтады. Дети, ничего не думает. Мен өзімді ғана емес, балаларында қауіпсіздігін ойлаймын. Жаңа бағыт олар үшін өте қауіпті. Ойшын құры көп жерден бөлет теміржолдан да өтеміз. Ал онда белгі мүлдем жоқ. Жарықтандыру мәселесі атымен болмаған. Пойыздың астында қашан қаламыз деген қорқынышпен келеміз мектепке. Бірақ бұл сөзге білім ұясының басшылығы келіспейді. Сөздерінше Достық шағын ауданнан жаңа мектеп ашылғалы ол жақтан келетін оқушылар қатары сиреген. Сондықтан бағытты өзгертуге тура келіпті. Бірін-бірі түсінбеген қос тарап бір айдан бері жанжалдасып келеді. Ал ата-аналардың айтуынша көлік жүргізушісі мінезін тек басшылыққа емес, оқушыларға да көрсетеді екен. Балаларының сөзін сөйлеген олар даудың басы көлік жүргізушісінің сес көрсетуінен басталғанын айтады. Күннен күнге өдеген текетірес соңы балалардың үйге жетпей жолда қалуымен аяқталыпты. Соңғы аялдамаға дейін бармайды, сол бармағаннан кейін қыздар бізді апарып тастаңыздар деп өтініш қылады ағайға. Сонда ағай аузына келгенін балаға аттап, балдарды боқтап, боралап тастайды екен. Қаладағы бұл мектепке 120 оқушы мемлекеттік автобуспен келеді. Әділдік таппадым деген оның жүргізушісі енді қала әкімдігіне жүгінуге бекінген. Ал басшылық оны жұмыстан шығармақ ниетте. Ата-аналар болса, 10 жылдан бері қатынайтын автобустан айырылып қаламыз ба деп қорқып жүр. Назерке Күбасова, Давран Абдиев, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.